Қазақстан қарулы күштерінің негізгі позициясы ел ішіндегі бейбіт өмірді, шекара шебіндегі қауіпсіздікті сақтау. Дегенмен, соғыс деген суық сөздің ауық-ауық естіліп, геосаяси жағдайдың шиеленісуі әлем елдерін милитаризмге итермеледі. Яғни, жер жақан жаппай қаруланып жатыр. Оның үстіне қорғаныс жүйесі мен соғыс тактикасында өзгеріс көп. Мұндай күрделі кезең Қазақстан қарулы күштеріне қойылатын талапты тіпті де еселей түсті. Бүгінде әлемдік қорғаныс жүйесінде ауқымды өзгерістер болып жатыр. Қазіргі ұрыстардың әдіс тәсілдері де басқа. Әсіресе гибридтік будан соғыс түрлері кең таралуда. Сондықтан Қазақстан армиясы кез келген сын-қатерге дайын болу қажет. Бұл заманауи әрі кәсіби әскерге қойылатын басты талап. Мемлекет басшысының 40-тегі халыққа жолдауында айтылған басым бағыттардың бірі осы қорғаныс саласына қатысты болды. Құрылғанына 31 жыл болған Қазақстан қарулы күштері әскердің саны, қорғаныс шығындары мен техниканың көлемі сынды 60 түрлі көрсеткіш бойынша әлемдегі рейтингте 63-ші орында тұр. Бұл цифр қазақ әскерінің қауқарын нақты сипаттай ала ма? Көп жағдайда біздің қоғам Global Firepower деген рейтингке назар аударады, сонда 63-ші орында тұрмыз. Бірақ бұндай рейтинг шын мәнінде ешбір елдің қорғаныс қабілетін ашық көрсете алмайтын дүние. Қазір мысал айталық. Әлемде әскери қуат жағынан екінші орында тұр деп есептелетін Ресей Украинамен соғысып жатыр. Бірақ соғыс 2 жылға созылып кетті, мында 2 жылға таяп қалды. Демек, сізбен біз айтатын бәленші орында деген дүние ешқашан шынайы ақпарат бола алмайды. Дәл осы Ресей мен Украина арасындағы қақтығыс Орта Азия елдерінің қорғаныс саласындағы бюджетін қайта қарауға мәжбүр етті. Бұл қатарда бізде бармыз. Мысалы, өткен жылы қазынадан 2,2 миллиард доллар бөлінсе, биыл 2,6 миллиардқа өскен. Десе де сарапшылар қазіргі жағдайда ішкі жалпы өнімнің кемінде 2% әскери салаға жұмсау керек деген пікір айтады. Дәл қазір соғысушы елдерде қарулы күштерге жалпы ішкі өнімнің кем дегенде 4-5% бөлінеді. Халқының саны мен жер көлемі жағынан әлдеқайда кішкентай Әзербайжанның өзі қорғаныс саласына бізден 2 есе көп қаржы бөледі. Сондықтан бейбітшілік жағдайдағы Қазақстан үшін кемінде жалпы ішкі өнімнің 1% бөлу керек. Армия дегеніңіз коммерциялық құрылым емес, армия дегеніңіз пайда табатын құрылым емес, ол ұдайы шығынды талап ететін институт. Бізде кезінде 1%-ға дейін жеткен қорғаныс бюджеті болды, жалпы ішкі өнімнің 1%. Қазір оған жете қоймайды, менің білуімше 2022 жылы 0,9%-дай болды. Негізі классикалық жағдайда 2%-ға дейін жеткізілсе абзал болар еді. Қарулы күштерді тұрақты түрде қаржыландыру заманауи қару-жарақ пен әскери техника паркін жаңартуды көздейді. Ол үшін мемлекет басшысы ұлттық бизнестің мүддесін қорғай отырып, протекционистік өнеркәсіп саясатына көшуді тапсырған. Яғни, қарулы күштер мейлінше отандық қорғаныс өнеркәсіп өнімдерін пайдалануға тиіс. Бұл Алан, Арлан, Намат, Барыс деп аталатын бронды дөңгілікті техника шығаратын отандық зауыт. Болатпен қапталған ыстық пен суыққа, түрлі шабуылдарға төзімді дейді компания өкілдері. Мемлекет басшысы мұнда бір емес, екі рет келген. Ондағы мақсат отандық өндірісті қолдап, мемлекеттік тапсырыстар тұруға басымдық беру. Жыл сайынғы жаңағы мемлекеттік тапсырыстан алатын әртүрлі күштік құрылымдарда, әртүрлі министрліктерден алатын тапсырысымыз сол 30-40 мәселенің көлемінде. Бірақ енді біздің өндіріс қуаттылығымыз одан бірнеше есе жоғары. Өндіріс қабілетіміз 120 мәселеден жоғары. Олардың жаңағы жергілікті үлесі 70%-дан кем емес. Қазіргі таңда атап айтқанда мемлекеттік қорғаныс тапсырыс шеңберінде қорғаныс министрлігінен бөлінетін қаражаттың 50% біздің қорғаныс өнеркәсіп кешендері өндіріледі. Ал қалғандары импорттық өнімдер. Алда уақытта бронды техника, ұшқышсыз басқарылатын ұшу аппараттар мен заманауи атыс қарулары өзімізде шығарылуы мүмкін. Себебі ресурс жеткілікті, мүмкіндік бар. Оған қорғаныс өнеркәсіп кешенін дамыту қоры қаржылай қолдау көрсетеді. Мемлекет басшысы отандық өндірістің өзіндегі импортқа тәуелділікті азайту үшін әскери техника бөлшектерін жасайтын және жөндейтін өндіріс орындарына да қолдау көрсетілетінін айтқан. Түптеп келгенде қорғаныс импортқа тәуелді болмауы керек. Нужно укрепить производственные мощности
техниканы шұғыл жөндейтін, өндіріс орындарының қуатын арттырып, отандық кәсіпорындарға барынша қолдау көрсеткен жөн. Бізде оған қажетті материалдық техникалық база, білік пен тәжірибе және мамандар бар. Тек оларға құзырлы мекемелердің тапсырысы керек. Им нужны заказы от соответствующих ведомств. Бүгін таңда елімізде қорғаныс өнеркәсіп кешенінің 47 кәсіпорын жұмыс істейді. Оның ішінде 15-і мемлекеттік қатысуымен және 32-сі жеке меншік нысандағы кәсіпорындар. Олардың ішінде негіздерді айта кететін болсақ, олар Алматы қаласындағы 405-ші авиажөндеу зауыты, Астана қаласындағы Қазақстан Аслисан Инжиниринг және Орал қаласындағы Батыс Қазақстан машина жасау компаниясы және Семей қаласындағы Семей инженеринг акционерлік қоғамы. Аталған кәсіпорындардың барлығы қарулы күштердің қажеттіліктері үшін қару-жарақ пен әскери техниканың кең спектрін шығарады, жаңартады және жөндейді. Министрлік өкілі атап өткен қорғаныс саласындағы өнеркәсіп кешендерінің бірінде тұрмын. Нақтырақ айтсақ, Қазақстан Аселсан инженеринг компаниясы бұл кәсіпорын қорғаныс саласына қажетті техникаларды өндіру және жөндеумен айналысады. Нақтырақ айтсақ, А100, 340 және 360 түнгі көру құрылғылары осы кәсіпорында өндірілген және жөндеуден өткен. Менің сол қапталында аталған құрылғылардың 400-ден астам жөнделген түрін көруге болады. Бұл кәсіпорында өндірілетін өнімдердің түрлері түнгі көру құрал жабдықтары, радиостанциялар, ИВЛ аппараттары және де әскери модуль. Әскери модуль де Арлан машиналарында қолданылған. Егер елімізде осындай біздің құрал жабдықтарға ұқсас электрооптикалық яда радиостанциялар басқа біздің өндіріс болмаса да, егер жөндеу жұмыс қажет болса, бізде жеткілікті бұнда адамдарымыз да бар, жеткілікті құрал жабдықтарымыз да бар, бәрін уақытында жөндеп бере алуға әрқашан дайынбыз. Цифрлық Қазақстан сипатына ие мемлекеттің қарулы күштерді ақпараттық кеңістіктегі кибер шабуылдарға дайын болу керек. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен әскери доктринаға енген өзгерістер де осы мәселе айтылған. Қазіргі таңда қорғаныс министрлігі цифрлық трансформациялау шеңберінде көптеген шараларды жүзеге асырды. Бұл жүзеге асырылған шаралардан ең маңыздысы деп айтады кететін болсақ, қазіргі таңда қорғаныс министрлігінің ақпараттық жүйесі басқа мемлекеттік органдардың ақпараттық жүйелерімен интеграциясын қамтамасыз етті. Бұл интеграция нәтижесінде қазіргі таңда біз қорғаныс министрлігінің ақпараттық жүйесі 16 және 60 жас аралығында Қазақстан Республикасы ер азаматтары туралы бүкіл мәліметтерді ала алады. Әскерилерге білім беру, кадрларды даярлау ісі де бірізге түскен. Оқыту процесі отандық әскери оқу орындарынан бөлек, келісімі шарттар мен меморандумдар негізінде әлемдік жоғары оқу орындарында да жүзеге асырылады. Қазіргі таңда қорғаныс министрлік тарапынан, жалпы республика басшылығы тарапынан шетелдің әскери оқу орындарымен немесе басқа да кәсіпорындармен біздің қарым-қатынасымыз қамтамасыз етілген. Біздің офицерлеріміз болсын, қатардағы жауынгерлер болсын, немесе келісімшарт бойынша жауынгерлеріміз болсын. Бұл азаматтарымыз енді оқу жаттығу жиындарына қатысып, және де әскери оқу орындарында оқуларын жалғастыра алады. Ашық дерек көздеріне сүйенсек, Қазақстан армиясында 650 танк, 5200 бронды жауынгерлік машина, 246 өздігінен жүретін артиллериялық қондырға, 800 БТР және БМП, 300 сүйремелі артиллерия және дүркіндетіп ататын 100 реактивтік жүйе бар. Ал әуәскери күштері мен теңіз күштері 222 ұшу аппаратымен қамтылған, атап айтқанда 76 жоятын 39 штурмдық, 18 оқу жаттығу ұшағы, 71 әскери, 18 соққы беретін тікұшақ бар. Басқа құрылымдарда 15 әскери патрульді кеме қолданыста жүр. Қазір Қазақстан қарулы күштерінде 39 мың тұрақты әскер бар. Қарулы күштерге жатпайтын әскерилендірілген құрылымдарда 31500 адам жұмыс істейді. Бұл 70500 кәсіби маман әскери салада еңбек етеді деген сөз. Яғни елдің әр 10 мың тұрғынына 38 жауынгерден келеді. Өзімнің егемен мемлекетімнің конституциясы мен заңдарын қастерлеп сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Елімізде әскери қызметке жарамды 6 миллион 600 мың адам бар. Әлемдік рейтингте 56-шы орында тұрмыз. Жылына 2 рет 18-ден 27 жасқа дейінгі жігіттер әскерге шақырылады. Биыл 37,056 адам отан алдындағы борышын өтейді деген болжам бар. Азаматтардың әскери қызметті алаңсыз өтеу үшін мемлекеттік қолдау шаралары да артып келеді. Ең бастыларынан атап кететін болсақ, кредиттік каникулдар беру, яғни мерзімді әскери қызметке шақырылған азаматтарымыз кредит төлеуден
босатылады. Қазіргі таңда 1,5 миллиардтан астам кредиттік каникул берілуді. Бұдан басқа мемлекетіміздің 70-тен астам жоғары оқу орындарымен қойылған меморандумға сәйкес, қазіргі таңда мерзімді әскери қызмет өткерген сарбаздарымызға, азаматтарымызға ұлттық бірыңғай тестілеуге кірмей-ақ ақысыз түрде жоғары оқу орындарына білім алу мүмкіншілігі берілген. Елімізде 4 өңірлік Астана, Батыс, Шығыс және Оңтүстік әскери қолбасшылық штабтары бар. Олар әскери дайындықты тиімді ұйымдастыруға, шекара шебімен ел ішін дер кезінде қауіптен қорғауға мүмкіндік береді. Қазақстан қарулы күштерінің әскери қуаты мен дипломатиялық беделі жыл өткен сайын артып келеді. 15 мың шақырымға жоқ шекарамызды, жердің тұтастығы мен елдің тыныштығына негізделген егемендігімізді қорғау айбынды әскеріміздің айнымас міндеті. Дегенмен ұлттық қауіпсіздік мәселесі ұлттың жарқын болашағына мүдделі әр адам үшін маңызды болса деген ой бар бізде. Жұмыла көтерген жүк жеңіл болады емес пе? Ел аман, жұрт тыныш болсын. Туралы қорға, отанды қорға! Туралы қорға, отанды қорға!